Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Ғабиден Мұстафин ауылында су астында қалған жұрттың мүлік шығынын есептеген сарапшылар кәсіпкерлерді де сан соқтыруда. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия басшыларымен кездесті. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия басшыларымен кездесті. Аталмыш комиссияның төрайымы Елена Тарасенко мен төраға орынбасары Ләззат Сүлейман аймағымызға жұмыс сапарымен келген болатын. Кездесу барысында аймақтың тыныс тіршілігі мен қоғамдағы нәзік жандардың рөлі сөз болды. Ұлттық комиссия жетекшілерін қабылдаған аймақ басшысы ел президентінің саясатының арқасында бүгінгі қоғамда әйелдер отбасы ошақ қасы қасында ғана қалып қоймай, мемлекеттің қоғамдық саяси өміріне де белсене араласып жүргендігін атап өтті. Облысымызда 722 мың әйел бар. Бұл жалпы тұрғындар санының 52.7% құрайды. Олар аймақтың экономикалық, саяси, мәдени өміріне үлес қосып, кәсіпкерлік, ұйымдастырушылық шеберліктерімен көзге түсуде. Біз арқаның аруларын мақтан етеміз. Облыста әйелдер кәсіпкерлік саласында, ауыл шаруашылығы, жеңіл өнеркәсіп, тіпті машина жасау өндірісінде де еңбек етеді. Көп қыздарымыз осы өндіріс орындарында басшылық қызметте. Орта және ірі өндіріс орындарында 151 мың әйел адам еңбек етеді. Бұл аймақтағы жұмысшылардың 46.6% құрайды. Олардың 44 мыңы білім беру саласында, 25 мыңы денсаулық сақтау және 4 мыңнан астамы мемлекеттік қызметте. 109 нәзік жанды мемлекеттік органдардың басшылары болып жұмыс істейді. Мұндай көрсеткішін тіпті республика көлемінде сирек кездесетін ұлттық комиссия төрайымының орынбасары Ләззат Сүлейменде атап өтті. Сонда мен қарап таңғалып отырмын. Шахтинский городской мәслихат, Абайский районный мәслихат, Қаражал қалада деген еркектер мен әйелдердің ұсыну деңгейінде әлеуеті саны бірдей. Бұл енді сирек кездесетін жағдай. Әлсіз жыныстың өкілдері кәсіпкерлік саласында да белсенділік танытуда. Атап айтса, облыста даму қорының қаражатынан әйел кәсіпкерлігін дамыту бағдарламасы аясында 135 адам жалпы сомасы 482 миллион теңге көлемінде несие алған көрінеді. Кездесу соңында облыс басшысы Елена Тарасенко мен Ләззат Сүлеймен ханымға аймағымызға келген сапарына алғыс айтып, жемісті жұмыс істеуді тіледі. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші қарағанды телеарнасы. Кездесуден кейін Елена Тарасенко облыс әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссия отырысына қатысты. Селекторлық жиынға қала әкімдерінің орынбасары мен жергілікті атқару орындарының басшылары қатысты. Көтерілген басты тақырып қиын отбасылардың жағдайымен ажырасу неке мәселелері болды. Ұлттық комиссия мүшелерінің Қарағанды облысына жұмыс сапарының басты мақсаты аймақтағы отбасылық демографиялық саясат жұмысын жандандыру болып табылады. Елена Тарасенко бұл мәселеге атқарушы билік өкілдері мен қоғамдық ұйымдардың басшыларына жауапкершілікпен қарау керектігін ескертті. Әйел институтының дамуы, отбасы мен некені сақтау үшін аймақтағы комиссиялардың нақты жұмыс жоспары көрсетілді. Ұлттық комиссия мүшелері облыстық ұйымның жұмыс жоспарында көрсетілген шаралардың орындалысын сынға алды. Елбасымыз атап өткендей, мәселені шешу жолында нақты мақсат қойылып, соған жету жолында жұмыс жасалуы керек делінді. Бізде мемлекеттік деңгейдегі әйелдер саясатын жүзеге асыратын құзыретті орган жоқ екендігін өздеріңіз білесіздер. Сол себепті бұл жұмыстарды атқару облыстық аудандық комиссия мүшелерінің міндеті болып табылады. Бұдан бөлек жиында жастар мәселелері, әсіресе кәмелеттік жасқа толмаған бойжеткендерге қарсы зорлық-зомбылық қылмыстары да айтылды. Жас отбасы мүшелеріне қатысты әлеуметтік мәселелерді шешу жолдары қарастырылды. Әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия төрайымының орынбасары Ләйла Сүлеймен балаларға қатыгездік пен өз-өзіне қол жұмсау, ерте некеге отыру және жасөспірімдер арасындағы жүктілік мәселелерін шешу үшін тұрғындармен тығыз жұмыс жасау керек деді. Отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссиялар, аудандық комиссиялар, қалалық комиссиялар, ауылдық комиссиялар, бұлардың барлығы қоғамдағы әлеуметтік мәселелерді шешуге қызмет атқару керек барлық деңгейде. Сонымен қатар жиын барысында облыстық денсаулық сақтау және білім беру ұйымдарының басшылары атқарылған жұмыстары жайында есеп берді. Бірнеше мәселе бойынша ескерту берген ұлттық комиссия мүшелері жалпы аймақта атқарылып жатқан жұмыстарға көңілдері толатындығын жеткізді. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, алдағы шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона.
Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия жетекшілері жұмыс сапарының екінші бөлігінде ірі кәсіпорындарды басқарып отырған әйел басшылармен кездесті. Онда аймақтағы нәзік жандылардың жұмыспен қамтылуы сөз болды. Сонымен қатар комиссия мүшелері қаламыздағы Шапағат балалар үйі мен әйелдерге көмек көрсету орталығының жұмысымен танысты. Жұмыс сапарындағы алғашқы нысан Карагандинский мелькомбинат жауапкершілігі шектеулі серіктестік болды. Комбинат жетекшісі Ольга Сухарукованың басшылық қызметке келгеніне 7 жыл болыпты. Директор сол кезде әйел жұмысшылар 30% ғана құрағандығын айтады. Ал бүгін комбинаттағы жұмыскерлердің жыныстық айырмашылығы 50-50 құрайды. Кәсіпорын бизнесінің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында модернизациялаудан өтті. Алдағы мақсат өндіріс қуаттылығын арттырып, республика көлемінде осы саланың үздік атану. Бұл комбинаттың жұмысыменен басшылар таныстырды. Бұл жердің ең басты ерекшелігі, біз әйелдер істері жөніндегі комиссияның төрайымының орынбасары болғандықтан әйел адам басқарып отыр екен. Және ерлер мен әйелдердің саны да бұл жерде тең жағдайды екен. Бұл жаңағы бизнеске жол картасындағы несиелердің мүмкіндіктерімен пайдаланып дамып отырған бизнес болғандықтан жаңағы әйелдер бизнесінің бір ілгерілеу мүмкіндігі екенін көріп отырмыз. Бұдан кейін қонақтар Шапағат балалар үйіне бас сұқты. Мұнда бүгінгі күні 101 бүлдіршін тәрбиеленуде. Мемлекеттік коммуналды мекеме туғаннан бастап 3-4 жасқа дейінгі тастанды балаларға қамқорлық көрсетеді. Әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия мүшелері балалар үйінің жағдайымен танысып, бүлдіршіндердің мұнда келу себептерін білді. Причины разные. Мұнда балалар әртүрлі себептермен келеді. Бірі ата-анасының әлеуметтік жағдайы нашар болғандықтан, бірі қамқоршысыз қалғандықтан. Тіпті кейбірі ата-анасы табысыз деп алыс жаққа кеткендіктен осында келеді. Бұл жерде олардың денсаулықтары қадағаланып, аман-есен ер жетулеріне көмек көрсетіледі. Жұмыс сапарының соңында әйелдер істері жөніндегі ұлттық комиссия мүшелері Теміртау қаласында орналасқан әйелдерге көмек көрсету орталығын жұмысымен танысты. Орталық қиын жағдайға тап болған нәзік жандар үшін пана болып отыр. Ал Қарағанды аймағына сапар жоспарындағы соңғы нысан Металлургтер шаһарындағы тұңғыш президенттің тарихи мәдени орталығы болды. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қайырымдылық көмек Қазақстанда тұңғыш рет кепіл хат арқылы жүзеге асырылуда. Қызыл жартай ұлттық қоғамдық қорына 10 миллион теңге жиналған. Бұл қаржы Қарағанды облысында су апатынан зардап шеккендерге берілмек. Алғашқы көмек кепіл хат арқылы Бұқар Жырау ауданында үйін су басқан тұрғындарға берілуде. Бұндай тәсіл Қазақстанда әзірге қолданылмаған. Қызыл жартай қоғамы қордағы қаржыны заманауи әдіспен таратуды қолға алыпты. Қайырымдылық акциясы 15-26 жылда аралығында жүзеге асырылмақ. Бұрын біз жиналған қаржыға азық-түлік тиісті заттар алатынбыз, ал олар кейбір отбасыға қажет болмайды. Сондықтан кепілхат тұрғындарға өзінің керегін алуға ыңғайлы мүмкіндік. Кепілхат 20 мың теңгенің көлемінде есептелген. Әр отбасы осы сомаға кезекпен қажетті затын алады. Барлық тұрғындардың қажеті өтелген соң қордағы ақша сауда орындарына аударылады. Кепілхатта нөмір белгіленіп, сауда орталығының аты көрсетілген. Қомақты бұйым алғысы келетін жандар қосымша қарыз төлеуі тиіс. Біздің ауданнан 225 отбасы кепілхатты алды. Оның ішінде 177 отбасы су апатынан зардап шегушілер, 42 балалар үйінде тәрбиеленушілер және жағдайы төмен отбасылар да көмек ала алады. Қызыл жартай қоғам мен Metro Cash & Carry компаниясы әріптестік орнатуды. Шара барысында тек осы компанияның Қарағандыдағы сауда орталықтарынан кепілхат пен алкогольдік ішімдіктер және темекі өнімдерінен басқа заттардың бәрін де алуға болады. Қызыл жартай қоғамына жиналған қаржыға мекемелер мен жеке адамдардың да үлкен үлесі бар. Барлық қаражатқа су апатына зардап шеккендерге және зәру жандарға көмек көрсетілмек. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ғабиден Мұстафин ауылында су астында қалған жұрттың мүлік шығынын есептеген сарапшылар кәсіпкерлерді де қанжылатып жүр. Үш ай өтіп, су жаңа үйлер бой көтерілсе де шағын бизнесін дөңгелеткен азаматтар тиісті қаржысына қол жеткізе алмай келеді. Ағын су ең әуелі ауыл жиегінде орналасқан жанармай бекетін шайып кеткен. 10 жылдан артық несібесіне айналған кәсібінен айырылған кәсіпкер терең құдықта 23 тонна жанармай қалғанын айтады. Одан бөлек Хасенхан Ертісбай тасқын жалғыз баспанамның төбесін ортасына түсіріп кетті дейді. Бірақ шенділер екі мүлікті таразылап біреуін ғана бағалайтынын айтқан. Нан тауып отырған бизнесін жөндеуді шешкен кәсіпкердің 8 миллион шығынын 3 миллионға ғана санапты. Оның өзіне әлі қол жетпей жүр. Ал әкімдіктегілер заң бойынша үкімет жарамсыз заттың
жұмыстың 100% өтеуіне міндетті емес деген сөздеріне таяр емес. Ал ауыл тұрғыны сыз тартқан үйде тұрып, қираған бекетін қалпына келтірген шығынын кімнен сұрайтынын білмейді ал. Сонан кейін маған акиматта айтты, екеуін біреуін ғана нетіндер деді. Үйге маған заявление жазғызды, ушеп болсын, ушеп болмасын деп, оған отказ берді үйді. Құдына заправкада, өйткені мен семьямды асырау керек. Вот сонда қызық, осында айқай шу басталып отыр. Содан бері мен уже 2 айдан асып барады. Әлі движение жоқ, не болып отыр, қалай болып отыр. Жөнді ішкім іштен айтпайды бізге. Шет ауданы Ағадыр кентінде жан түршігерлік жағдай. 46 жастағы әйел әуелі өз қызын тұншықтырып, кейін өз-өзіне қол жұмсаған. Жоқшылықтан әбден шаршаған тұрғын қызым ешкімге масыл болмасын деген мағынада хат қалдырып кетіпті. Әйелі мен қызының өлі денесін сапармен Балқаш қаласына кеткен күйеуі тауыпты. Ұялы телефонды сөзі ұнамаған жарына бірден жеткенін айтады. Ауыр тағдырынан алып кедейліктен қажыған әйел өз-өзімді өлтіруге мәжбүрмін деген көрінеді. 3 жасар қызы ауыршан келіп, ылғи ем-домына қаражат жетпей қиналған екен. Ағадыр ауыл тұрғынының артында кәмелет жасына толмаған тағы 2 баласы қалған. Суицидке қатысты қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Шет ауданы ауылдарының бірінің тұрғыны 1969 жылы туған азаматшамен оның кәмелеттік жасқа толмаған қыз баласының мәйіттерінің табылу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Аталған оқиға сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіліміне Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99 бабы 2 тармағы бойынша тіркелді, бірқатар сараптамалар тағайындалды. Қаламыздағы орталық мешітте қасиетті Рамазан айының келуіне орай арнайы баспасөз мәслихаты өткізілді. Жиында қасиетті айдың ерекшеліктері мен садақа беру, ауыз ашу және сәресі ішу ережелері жайлы сөз болды. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Биылғы Рамазан айы 18 маусымнан басталады. 17 маусым кешіндегі тарауық намазынан кейін барша мұсылман қауым ораза тұтып, алғашқы таң намазы оқылғанға дейін ауыз бекітіледі. Яғни таңғы үшке дейін сәресі ішілуі тиіс. Мынау қазір ұстап кеткен оразамыз көктемге қарай келе жатыр. Алла қаласа енді ол ораза, мына өткен жылғы ұстаған оразалар, шілде атамызды ұстаған оразалар енді қайтып 36 жылдан кейін бірақ келеді. Осы уақыттың қадірін білсе дейміз. Өйткені бұл айналып кеше 36 жыл уақыт өтіп кетеді. Сондықтан Алла Тағала ораза ұстауға ниет қылған баршамыз ниетімізді қабыл қылып, енді ұстамағандарымызға әлейін Алла Тағала тауфиқ хидаят берсін. Алқалы жиында бас қосқан дін өкілдерінің айтуынша, биылғы ораза айты күндізбенің 17, 18, 19 шілде күндеріне түсіп тұр. Ал маусымның 26-сынан 27-сіне қараған кеш қадір түні. Сондай-ақ Рамазан айында қаламыздағы үлкен сауда орындарында айтарлықтай жеңілдіктер болады дейді өңір бойынша орталық мешіттің өкіл имамы. Пайғамбарымыздың хадисі бар. Әркімнің ұстаған оразасының сауабы көкте, көк пен жердің ортасында тоқтап тұрады. Кімде кім пітір садақасын өткізгенше дейді. Яғни кімде кім пітір садақасын берген кезде сауабы көкке періштелер алып кетеді дейді. Сонымен қатар әрбір мұсылман үшін Рамазан айында жағдайы төмен, жетім жесірлерге немесе мешіттерге арнайы берілетін садақа биылғы жылы да облыс аумағында ақшалай 200 теңге көлемінде немесе 4 түрлі азық түрінен 2 қадақтан берілуі тиіс. Айжарқын Сисен, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін облысымызда жас инспекторлар слеті басталды. 16-шы рет өткізіліп отырған жиын Ұлы Отан соғысының 70 жылдық мерейтойына арналған. Акцияға қатысу үшін облыстағы 18 аудан қаладан жас жол қозғалысы инспекторларының 19 делегациясы келген. Басты мақсат балалар мен жасөспірімдердің қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларын ескерту бойынша жұмыстарды жетілдіру. Жол апатының алдын алу мәселелеріне мүдделі мекемелер, ұйымдар мен қоғам назарын тарту болып табылады. Алғаш жол қозғалысы жас инспекторлар сайысын 1973 жылы кеңес үкіметі ойластырған. Ал тәуелсіздік алған жылдар ішінде 2000 жылы облыстық ішкі істер департаменті жол полиция бөлімі қалалық сайыс ұйымдастырды. Ал республикалық шара 2001 жылы Алматыда басталған, содан бері елімізде жарысты өткізу жыл сайын дәстүрге айналды. Аталмыш жиынның басты міндеті жол қозғалысы ережесі бойынша оқушылардың білім сапасын көтеру, жолда жүру қауіпсіздік ережелерін насихаттау болып табылады. Аталмыш слет биылғы жылы ұлы жеңістің 70 жылдық мерейтойына арналған. Жалпы Қарағанды облысы жылда осы слет бойынша республикалық байқауларда өзінің тек қана бірінші, екінші орындардан ғана көрініп жүр. Сондықтан да мен сіздерге сәттілік тілеймін.
Ақтоғай ауданы делегациясының мүшесі Тоты Қабашева аталмыш жарысқа бірнеше рет қатысқан. Мектепте үздік оқитын оқушының алға қойған талабы да жоғары. Жарыста жеңімпаз атану ғана басты мақсат емес. Ең бастысы осы айтылғандардың барлығын бойға сіңіру, жол жүру ережесін сөз жүзінде ғана емес, іс жүзінде де дәлелдеу дейді ол. Біз осы жол инспекторлар байқауында үшінші рет қатысып отырмыз. Ол балаларға жол ережелерін біліп, оларды сақтау үшін өте жақсы болады. Жарыс қорытындысы бойынша барлық командалар бағалы сыйлықтармен және жүлделермен марапатталады. Ал жеңімпаз команда ағымдағы жылдың маусым-шілде айларында Қостанай қаласындағы республикалық слетте облыс намысын қорғамақ. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды нашақорлыққа қарсы. Дәл осындай атпен бүгін қаламыздағы кеншілер мәдениет сарай алаңында жастар акциясы өтті. Басты мақсат жастарда салауатты өмір салтына насихаттау, қоғамның басты дертіне айналған нашақорлықпен күресу. Шара барысында белсенділік танытқан жастар тобы флешмоб өнерін көрсетті. Бұл шарада ұйымдастырушылар кітап көрмесінде қолға алған. Нашақордың адам ағзасына келтірер зияны мен тура келер ажал туралы ақпараттар жарияланған түрлі басылымдар мен кітаптар бүгінгі акцияға қатысушы жұртшылықтың назарына ұсынылды. Сонымен қатар жас спортшылар көпшілік қауымға түрлі жаттығулар көрсетсе, арнайы үйретілген кинолог иттердің өнері де назардан тыс қалмады. Біз бұл акцияны қолдау үшін келдік. Жастар нашаға қарсы күресулері керек. Біз бүгін міне өзіміздің битомымызбен келіп тұрмыз. Менің ойымша, анашаны қолдануды бастаған адам оны әрі қарай тастай алмайды. Сондықтан оны өмірімізге енгізбеген жөн. Аталмыш шара 2012-2016 жылдар арасындағы нашақорлықпен күрес бағдарламасы аясында өтіп жатыр. Жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіліп отырған шараның қолданушылары да көбейіп келеді. Облыстық ішкі істер департаменті мен түрлі қоғамдық бірлестіктер салауатты өмір салтын насихаттайтын жиынды өткізуде белсенділік танытты, дейді ұйымдастырушылар. Менің ойымша, бүгінгі шара әрине жастар тарапынан үлкен ой тастайды жастарға. Себебі бүгінгі өткізілетін шараның барлығын негізінен жастардың өзі дайында өздері өткізіп отыр. Жас ұрпақты осындай нашақорлықсыз, есірткісіз өмірге бейімдеуге бағытталады. Жастар салауатты өмір салтын ұстануы тиіс. Алаңға жиналғандардың барлығы есірткіге қарсылықтарын танытып жатыр. Енді келесі эстафеталық акцияны басқа қалалар жалғастырмақ. Ажарқын Сесен, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бала Түрквижн Қазақстан халықаралық балалар ән байқауына ұлттық іріктеу басталды. Қарағанды облысының тәлімгері Нұржан Керменбаев жүздеген қатысушылар арасынан бір жеңімпазды іздеуде. Ең үздік жас өнерпаз Астана қаласында өтетін қорытынды байқауға жолдама алмақ. Еліміздің әрбір облысында жұлдызды тәлімгерлер 8-13 жас аралығындағы жас өнерпаздардың арасында кастинг өткізді. Таңертеңнен бастап кеншілер сарайына өз өнерін көрсетуге облысымыздың түпкір-түпкірінен 100 үміткер келді. Ал сәлден соң олардың саны 30-ға шектелді. Додаға домбырасын үкілеп келген 9 жасар Мақсат Бөртебаевтың арманы жеңімпаз атанып Қазақстанды әлемге таныту. Әділ қазылар алқасы алдында 9 жасар бала бірнеше әнімен шықты. Бұл даусымен тыңдармандарды тәнті еткен Мақсаттың қанжығасында бірнеше жүлде бар екен. Жас болғаны тіпті Дубайда өткен халықаралық ән кешіне қатысып, гран-приге де ие болған. Бүгінде бауырымыз төрешілердің 10 бағасын алды. Рахмет. Әлия Назарбаеваның Жандану әлемі фондының қолдауымен жарық көрген бұл шараның ұйымдастырушылары қарағандылық таланттарға ризашылығын білдірді. Өзге өңірлерге қарағанда кеншілер қаласының қатысушылары белсендірек әрі ерекше, дейді олар. Соған барынша атсалсамыз, енді бұл бала Түрквижн деген үлкен мүмкіндік негізінде расында. Үлкен мүмкіндік балаға. Мен бала кезімде бұндай конкурс болса, бұл жалпы халықаралық деңгейде өте жалпы жоғары деңгейде өтетін
байқау деп білеміз. Қарағанды облысын бала түркі вежін байқауында Нұржан Керменбаевпен бірге Тұрсынхан еркін қорғайтын болады. Көпшіліктің арасынан алға шыққан жез қызғандық бүлдіршінің қуанышында шек жоқ. Бұл сайыс кішкентай бүлдіршіндер үшін үлкен мүмкіндік. Үздіктердің арасынан алға шыққан жеңімпаз өз облысын, сондай-ақ Қазақстанның намысын Түркия елінде өтетін бала түрк вижн ән байқауында көрсететін болады. Айдана Дастан, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына тоқтала кетейік. Бүгін қол добынан өткен ерлер арасындағы 4-ші жазғы спартакиаданың жабылу салтанаты өтті. Жарыс нәтижесі бойынша Қарағанды спортшылары бас жүлдені өз қанжығаларына байлап, жеңіс тұғырынан көрінді. Оныншы 17-ші маусым аралығында өткен қаламыздағы сайысқа еліміздің 7 өңірінің командалары қатысты. Бұл турнирдің басты мақсаты осы спорт түрін дамыту және салауатты өмір салтын қалыптастыру деп атап кетті спартакиаданың бас төрешісі. Соревнования у нас проходят, в общем, уже получается, что сегодня 6-й день. С 11-го по 17-го соревнования у нас. Ну, сегодня финал. Так, ну сейчас вот игровой, сейчас вот сегодняшний день покажет, кто вот играет, играет. Сейчас Караганда уже на первом месте у нас, а вот сейчас как закончится матч между Астаной и Актобе. Кто вот из них выиграет, тот будет второе, естественно, третье место. Республикалық чемпионатта жерлестеріміз командалар арасында жеңімпаз атанды. Сондай-ақ, екінші орынға астаналық спортшылар табан тіресе, ал Ақтөбе командасы үшінші орынды місе тұтты. Қиындығы мен қызығы қатар жүретін бұл спорт түрімен Виталий Подавалов 6 жасынан бастап айналысқан. Спортты серік еткен жас саңлақ бүгінгі таңда Қарағандыдағы ерлер арасындағы қол добы құрама командасының ойыншысы. Мы стали чемпионами наконец-то, то есть борьба была тяжелая. Все команды были сильные, достойные, соперники все очень серьезно подошли, к этому подготовились. Но в упорной борьбе мы все-таки победили. Огромное спасибо тренеру, огромное спасибо всем коллегам по команде. То есть благодаря тому, что мы все сплоченно сыграли, мы наконец-то показали результат и заняли первое место. Турнир соңында жеңімпаздарды медальдармен және бағалы сыйлықтармен марапаттады. Биыл 4-ші рет өткізіліп отырған бұл спартакиада алдағы уақытта жыл сайын дәстүрлі түрде өз жалғасын табады дейді ұйымдастырушылар. Дана Күнтуғанова, Айдын Жақан, Бақтияр Оспан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.